біз Айгүл Нұралимді де Бозгілімге беттеген сәтін тамашылап отырмыз. Оның қарсыласы Светлана Анкичева. 2020 жылғы Қазақстан чемпионы Светлана Анкичева. Айгүл Нұралим белдесуге тас түйін дайын, алайда біз оның қарсыласының Бозгілімге енді беттеп келе жатқандығын көріп отырмыз. Әрине төрешілер шамамен 2 минуттай уақыт береді. Егер де бұл уақыт аралығында спортшы кілемге шықпаса, автоматты түрде қарсыласына жеңіс беріледі. Светлана Анкичеваның иығына зер салсаңыздар, аздаған жарақаты да бар сияқты. Десе де енді ақтықсында не бел не белбеу көтерсетте, Светлана аянып қалмайтыны анық. Қазақстан чемпионы мәртебесінде өнер көрсететін қызыл жейделі Светлана және Айгүл Нұралим өткен жылғы Қазақстан біріншілігінде 53 келіде жүлдеге таласқан спортшы, бұл жолы салмақ дәрежесін өзгерткен екен. Сонымен орталық кілемдегі алтын жүлде үшін талас және қатар өтіп жатқан белдесулерде спортшыларды есімдерін сіздерге айта кетейік. Аяулым Туғанбаева және Мадина Жеңіс қызы бірінші қолаға және Балжан Шәкір мен Камила Апекова сәйкесінше екінші қола жүлдені өзара сарапқа салады. Светлана мен Айгүл арасындағы айқастың алғашқы секундында әзірге алғашқы кезеңде Нұралим өте белсенді қарсыласын кілемнен шығарып жіберді және бір пайда өз еншісіне жазды. Биылғы біріншілік Қазақстан чемпионаты 5 күнге жалғасады. Бүгін біз жарыстың дәл бел ортасына таяған сәт. Сенбі және жексенбі күндері күрестің классикалық үлгісінде өнер көрсететін спортшылар елорда төріндегі жекпе-жек сарайында тер төгеді. Светлана Анкичева еді кілемнің орта тұсын таласта қарсыласының осал тұсын тауып таразы басын теңестіруге тас түйін дайын. Бүгін біз қыздар арасында 10 салмақ дәрежесінде жеңімпаздарды анықтайтын боламыз. Ең жеңіл салмақ 50 келіде спортшылардың саны басым болғанымен, аса ауыр салмақта бәсекелестіктің аса жоғары болғандығын атай алмаймыз. Өйткені бұл жерде көрсетілімге дейін біз ұлттық құраманың бапкерлері және жаттықтырушылармен сұхбаттасып маңызды ақпараттарды өзімізге түртіп алдық. Әйелдер күресінде бір өкініштісі дәл қазіргі сәтте Қазақстанда бәсекелестік аса жоғары емес деген пікірге барлығы қосылуда. Бұл біріншілік барысында сіздер үшін аталмыш ақпарат тағы бір мәрте өз дәлелін табады. Келесі салмақ дәрежесінде сіздер үшін қатарынан шамамен 15 жыл бозгілемде жасындай жарқылдап жүрген Жұлдыз Ишимованың да Қазақстан чемпионатында өнер көрсетуі бұл сөзіміздің тағы бір дәлелі. Сонымен әзірге есеп өзгеріссіз. Кездесудің алғашқы бөлігінде спортшылар бар болғанда бір ұпаймен үзіліске аттанбақ ниетте, десе де Светлана Анкичева кездесудің екінші бөлігінде күшін сақтап бар өнерін паш етпек ниетте. Ендеше спортшыларға 30 секундтық үзіліс және жарты минуттан кейін біз Бозгілімге қайтып ораламыз. Қатар өтіп жатқан белдесулерде де есеп ашылды және қола жүлде үшін тартыс аса шиеленісті өтіп жатыр. Жарысты ұйымдастырушылар ұлттық федерация осылайша 3-1 кілемде жүлделердің иелерін анықтауды жөн санаған екен. Бұл да дұрыс шешім болар. Ақпарат
Кездесудің екінші бөлігі басталды. Әзірге Айгүл Нұралым қарсыласынан шеберлігі басым түсуде. Кездесу тізгіні дәл осы Айгүл Нұралымның қолында. Кілемдегі төреші спортшыларға белсенді болуға шақыруда. Жергілікті спортшы Светлана Анкичева өткен жылғы біріншіліктің жеңімпаз екен атап өтейік. Бір жыл бойы спортшылар дәл осы Светлана Анкичеваның әдістерін сан мәрте қайталап көрді. Біріншіліктерде, жарыстарда, турнирлерде дәл осы спортшының осал тұстарын іздегенде болар. Енді Қазақстан біріншілігінің өткен жылғы жеңімпазы дәл қазіргі сәтте қарсыласына бір ұпайға есе жіберуде. Сонымен қоса сылбыр өнер көрсеткен үшін 30 секунд уақыт белгіленді. Егер дәл осы уақыт аралығында Светлана қандайда бір нәтижелі әдіс жасамаса, Айгүл Нұралымның басындығы еселене түседі. Бұрымдылар бәсекесінің бүгінгі жарыс күнде әсіресе орта және жеңіл салмақта спортшылардың өнері көптің көңілінен шықты. Ал орта және ауыр салмақта ел үздіктері ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп жүрген спортшылар өз жанкүйерлерін жерге қаратқан жоқ және басым бөлігі финалға жолдама алды. Соңғы минуттың асығы кімге алшысынан түседі екен? Міне дәл осы сәтте Светлана бар күшін осы соңғы шабуылға сақтап күшін сарпыған жоқ. Енді міне соңғы нәтижелі әдісте дәл осы Светлананың еншісінде. Тәжірибенің аты тәжірибе, өткен жылғы жарыс жеңімпазы бұл жолы да қарсыласынан басым түсуде. Алайда бұл жерде Нұралымға қарымта шабуылда 2 ұпай берілді. Соңғы секундтар өте шиеленісті өтіп жатыр. 15 секунд әзірге Нұралымның қоржында 2 ұпай. Егер елордалық спортшы бұл шабуылдан 2 ұпай еншілемесе, онда Нұралым үшін алтының ауылы алыс емес. Өте тартысты өтті. Және соңғы мүмкіндік ретінде әрине Светлананың бапкері наразылық білдіруде. Бейне қайталау халықаралық терминмен айтқан кезде челлендждің нәтижесін күтейік десек те, әрине бұл Светлананың жаттықтырушысының соңғы үміті деп есептесек те болады. Жеңілген Светлана Анкичеваның жаттықтырушысы дәл осы сәтте шәкіртінің шабуылына кемі 2 ұпай берілуі тиіс деген пікіріне дұрыс болды ма? Енді төрешілер алқасы бұл әдісті тағы бір мәрте қайталап көруде. Міне қараңыздар, Анкичеваның бұл жердегі шабуылында төрешілер қос балуанға ұпайды теңдей бөлеме. Енді кілемдегі төрешіде қазылардың шешімін күтіп тұр. Қос бірдей қола жүлденің иегерлері анықталды. Ал біз тамашалап отырған алтын жүлденің тағдыры шешіліп жатқан белдесуде әзірге нүкте қойылған жоқ. Қандай шешім қабылдайды, енді
челлендждің нәтижесінде жаттықтырушы мүлт кетпесе әлде үміт бар? Жоқ, челленджден ешқандай опай еншілей алған жоқ. Қызылды жейделі палуан сол себепті Айгүл Нұралым Алматы облысының қоржынына осылайша алтын жүлде салды. Көрермендер үшін әсіресе келесі салмақ дәрежесіндегі белдесу қызықты болар. Өйткені ел құрама сапындағы ардагер спортшылардың бірі ең тәжірибелі ұлттық құраманың үздігі Жұлдыз Ишимова Нұрсұлтан қаласы және Эллада Махьяддинова. Осы спортшылар келесі салмақтың алтын жүлдесіне таласады.